Хабарымызды жалғастырамыз. Тәуелсіздік күні қарсаңында Петропавлда шаңғы тебуден облыстық жарыс бастау алды. Жыл сайын ұйымдастырылатын сайысқа 5 аудан мен қалалық құрамалардан 100-ге жуық спортшы қатысуда. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Шаңғы тебуден жарыс басталды. Турнирге шаңғысын сайлап келген 100-ге жуық спортшы тек жеңістен дәмелі. Мәселен, 14 жасар Бекзат Сансызбай бірінші кезеңде барын салып 5 шақырымды 19 минут 5 секундта жүріп өтті. Жарысқа 3 рет қатысыватырмын. Жарыс өте жақсы өтті. Енді үміттенемін бір орын алам деп. Қарсыластарым өте осал емес, олар жақсы дайындалып келген. Сондая қатысушылардың арасында кәсіби шаңғышылар да бар. Мамлют ауданының спортшысы Рустам Набиулин шаңғы тебумен 4 жыл бойы айналысып келеді. Жас спортшы бұл жарыстардың бірнеше дүркін чемпионы. Ол келесі жылдың қаңтар айында Румынияда өтетін әлем чемпионатына қатыспақ. Мен бірер минуттардан кейін сөре сызығынан өтемін. Жалпы өз күшіме сенімдімін. Қарсыластарым мықты. Жеңіске жетемін деген ойдамын. Тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылған жарыста қыздар 5-10 шақырымды 3 айналымда. Ал ер балалар дәл сол қашықтықты 2 айналымда бағындырулары қажет. Кім бұл аралықты ең аз уақыт ішінде басып өтеді, сол жеңіске жетеді. Сегодня проводим чемпионат области. Бұндай жарыс бізде жыл сайын ұйымдастырылады. Турнирді өткізуге арналған жол жақсы дайындалған. Ауарайда қолайлы. Додаға 12-17 жас шамасындағы 100-ге жуық спортшы қатысуда. Шаңғы тебуден облыстық жарыс 2 күнге жалғасады. Қорытындысында жүйріктер, диплом және медальдармен марапатталады. Сағылыш Марқашева, Дмитрий Жолтышев, муниципалдық телеарна.